Мен 106 топ білім алушысы Амантай Алдияр. Колледж кітапханасында бос уақытымда өзіме қызықты әдебиеттерді таңдай отырып, осы бір шетел әдебиетіне қызығушылығым артты. Робинзон Крузо романы өзіме ұнаған соң, мазмұнына қысқаша тоқтала кетсем. Адам баспаған иесіз аралда қалған Робинзон Крузо адамзат өркениетінің бүкіл жүріп өткен жолын қайта өткеріп, өз тіршілігін қалпына келтіреді. Еріксіз жалғыз ғұмыр кешуге мәжбүр болған, басына түскен қиындықтың себебі арқылы қиындықтардың бәріне төтеп береді. Адамның ақыл парасаты мен ерік жігерінің сынға түсіп, әдеби көркем баянына үздік үлгі ретінде жазылған аудармасын 13-ші топ білім алушыларына челлендж ретінде жолдаймын. Я студент 203 группы Давыдов Кирилл. Хочу вам рассказать о прекрасном романе Александра Дюма «Граф Монте-Кристо». Роман Александра Дюма «Граф Монте-Кристо» – это одно из наиболее известных произведений французской литературы XIX века. История создания. Роман написан на основе истории из жизни. Некий сапожник по имени Пико в результате розыгрыша был арестован. В тюрьме умирающий итальянский священник завещал ему большое состояние. Я Субботин Петр, студент 12 группы колледжа промышленной индустрии и новых технологий. В нашей библиотеке очень много книг зарубежной литературы. Сегодня хочу рассказать вам о книге Чарльза Диккенсона «Приключения Оливера Твиста». Новаторский роман, показывающий реальную жизнь без прикрас. Диккенс сочинил в возрасте 26 лет. Сильно напрягать воображение ему не пришлось. Главный герой, живший в нищете, это сам автор, чья семья разорилась, когда будущий писатель был совсем ребенком. И даже фамилию главного злодея Фейгина Диккенс взял из жизни, позаимствовав, впрочем, у лучшего друга. Выход Оливера Твиста произвел в Англии эффект разорвавшейся бомбы. Общество, в частности, наперебой обсуждало и осудило детский труд. Благодаря роману я узнал, что литература может выполнять функции зеркала. Этот челлендж я передаю своим одногруппникам.